Сирияда үкімет авиациясы Алеппо қаласын кезекті мәрте атқылады. Соңғы мәлімет бойынша әуе шабуылдарынан 56 адам опат болған. Олардың арасында 6 бала бар. Елдің әскери әуе күштері жасаған жарылыстардан көтерушілердің осындағы 3 аудан қатты зардап шеккен. Оппозиция өкілдерінің хабарлауынша шаһардағы мектептер бір аптаға жабылады. Болған оқиғаға қатысты Сирия билігі әзірге түсініктеме берген жоқ. Айта кетейік, үкімет әскері көтерушілердің бақылауындағы Алеппо қаласын 15 желтоқсаннан бері нысанаға алған. Тек бірінші үш күннің өзінде-ақ бұл шабуылдардан 135 адам қаза тапты.